Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісімізді жалғастырамыз, яғни 9-ші дәріс. Бұл жіберу үдерісінің модельдері. Яғни біз нені жібереміз? Бұл мәзетте ақпаратты жіберу үдерісінің модельдері. Ақпарат берудің техникалық жүйелері және техникалық байланыс арналары бойынша ақпаратты беру моделі ақпаратты берудің техникалық жүйелерін әзірлеушілер үшін міндеттер. Ақпарат берудің техникалық жүйелеріне тоқтау өтетін болса, яғни бұл қысқаша тарихқа шолу. Алғашқы техникалық беру жүйесі телеграф болып табылады, яғни 1837 жылдан бастап, содан кейін көріп отқандай, бұл телефон, яғни ойлап табылды, 1876 жылы американдық ғалым Александр Белл, радионың өнер табысы 1895 жылы, орыс инженерлер, яғни бұл Александр Степанович Попов, 1896 жылы итальяндық инженер Маркони. Және 20-шы ғасырдағы теледидар мен интернеттің пайда болуы. Шынының ақпарат беру моделі. Ақпараттық байланысты берудің жоғарыда аталған барлық әдістері физикалық сигналдардың қашықтығына берілуіне негізделген және кейбір заңдарға бағынады. Бұл заңдарды есептеу 1920 жылдары пайда болған байланыс теориясымен айналысады. Байланыс теориясының математикалық аппаратын байланыстың математикалық теориясын ғалым Клод Шанон жасаған болады. Техникалық байланыс арналары бойынша ақпаратты беру моделі. Алдарыңызда сызба көрініп тұр, яғни бұл сызба бойынша ақпарат көзі кодтаушы құрылғыға жетеді, одан кейін байланыс каналдары арқылы таратылады. Енді бірақ осы байланыс каналдарына туатын шу бар, осы шуды қорғау бағыттары жұмыс жасалады, және декодтау құрылғысы арқылы ақпараттар әрмен қарай ақпарат қабылдаушысына жетеді. Ақпаратты беру моделінің мысалдары келтірілген, бұл жағдайда айта кететін болсақ, кодтаушы құрылғы, байланыс каналдары және декодтау құрылғылары. Ақпаратты кодтау. Біз алдыңғы сабақтарда жалпы түрде айтқан болатынбыз, бұл ақпарат көзінен алынған ақпаратты байланыс арнасы арқылы беруге жарамды пішімге айналдыру. Байланыстың техникалық арналары арқылы берілетін кодталған сигналдардың нысандары мынандай болып келеді, яғни ол электр тоғы, радио сигнал. Ақпаратты берудің заманауи компьютерлік жүйелері бұл компьютерлік желілер. Компьютерлік желілерде кодтау дегеніміз екілік компьютерлік кодты байланыс арнасы арқылы берілетін физикалық сигналға түрлендіру процесі. Ал декодтау бұл кері процесс берілетін сигналды компьютер кодына түрлендіру. Ақпаратты берудің техникалық жүйелерін әзірлеушілер үшін шешетін міндеттері бұл ақпаратты берудің ең жоғары жылдамдығын қалай қамтамасыз ету, беру кезінде ақпараттың жоғалуын қалай азайту және шынын осы мәселелерді бірінші болып шешіп ғалым ақпарат теориясын құрды. Арнаның өткізу қабілеті. Бұл ақпарат берудің максималды жылдамдығы, бұл жылдамдық секундына битпен өлшенеді, сонымен қатар секундына килобит, секундына мегабит. Яғни сіздер білесіндер, ақпарат арнаның өткізу қабілетін көбінесе біз интернетке қатысты айтамыз. Яғни, мысалы, 50 мегабит секунду, 100 мегабит секунду деп айтып отырамыз. Арнаның өткізу қабілетін. Яғни, бұл оның техникалық іске асырылуына байланысты болады. Компьютерлік желілерде келесі байланысты құралдар қолданылады, яғни телефон желілері, ол 10-нан 100 килобит секундқа дейін, электр кабель байланыстары, талшықты оптикалық кабель байланыстары 10-нан 100 мегабит секундқа дейін, және радио байланыс, ол да 10-нан 100 мегабит секундқа дейін. Ақпаратты беру жылдамдығы. Бұл байланыс арнасының өткізу қабілетіне ғана емес, онымен қатар ақпаратты кодтаудың бит тереңдігіне де байланысты. Хабарлама кодының ұзындығы мүмкіндігінше аз болу керек. Шу. Шу термині берілетін сигналды бұрмалайтын және ақпараттың жоғалуына әкелетін әртүрлі кедергілер деп аталады.
Кедергілердің техникалық себептері болу мүмкін. Бұл байланыс желілерінің сапасы нашарлығы, бір арналар арқылы берілетін әртүрлі ақпарат ағындарының бір-бірімен қорғалмауы, шудың болуы ақпараттың жоғалуына әкеліп соғады. Шудан қорғау. Шынын шуылмен күресу әдістерін беретін арнайы кодтау теориясын жасады. Бұл теорияның маңызды идеяларының бірі байланыс желісі арқылы берілген код артық болуы керек. Кодтың артық болуы берілген деректердің бірнеше рет қайталануы. Артық код үлкен болуы мүмкін емес. Бұл байланыстың кешігуіне және қымбаттануына әкеледі. Кодтау теориясы сізге оңтайлы кодты алуға мүмкіндік береді, яғни берілген ақпараттың қауіпсіздігі минималды болады, ал қабылданған ақпараттың қол жетімділігі максималды болады. Беру кезінде ақпараттың жоғалуымен күресу үшін заманауи сандық байланыс жүйелерінде жұмыс жасалады, яғни барлық хабарлама бөліктерге бөлінеді, яғни блоктарға. Әрбір блок үшін осы блокпен бірге берілетін бақылау сомасы есептеледі. Қабылдау орнында қабылданған блоктың бақылау сомасы қайта есептеледі. Егер ол бастапқы блокпен сәйкес келмесе, беру қайталанады. Алдарыңызға осы тақырып бойынша бекіту сұрақтары беріліп отыр. Яғни ақпараттық технологияны басқару дегеніміз не? Офисті автоматтандыру арқылы ақпаратты жіберу мен тарату, ақпараттық технологияның көмегімен шешімді қабылдау. Яғни осы сұрақтарға форумға жауап бересіздер. Және бүгінгі дәрісіміз бойынша сұрақтар тоғында болса, онда да форумға жазуға болады. Және бүгінгі дәрісіміз сонымен аяқталды.